сол нәпсіні білесің екен? Мен білемін. Не нәпсі? Нәпсі деген ол біздің жаман қылығымыз ғой. Нәпсі деген денеңіздің жаны. Денеңіздің жаны нәпсі. Міне, мысалы ғой, мына жерде шымшып алсаң, ауырады ә, деп. Сол нәпсің сіз. Қазақ айтады. Ол дұрыс, дұрыс, дұрыс. Сіз енді дәрігерсіз, білесіз ғой. Қазақ айтады. Қай жерің ауырса, жаның сол жерде дейді. Сол нәпсі деген дененің жаны. Сіз бе? Денемен бірге өледі. Нәпсі. Енді сол нәпсіні қазақ ит дейді. Ауыспалы мағынасында. Тура мағынасында емес. Қазақта бар ғой, ит мінез дейді. Иә, бар. Сен қашан осы иттігіңді қоясың ба? Ылғи маған ит дейді. Сол нәпсін айтып отыр. Сол нәпсі енді нәпсінің ішінде рух бар. Рух. Құдайдың жаратқан ақылды жаны. Ол ішпейді, жемейді, оған атақ керек жоқ, мансап керек жоқ. Ол рухқа, оған тазалық қана керек. Ал нәпсіге атақ керек, ақша керек, мал керек, шу керек, жеу керек. Сөз бе? Енді рух, рух. Нәпсінің несінен шығады ғой? Аумағынан. Зынданынан. Сол кезде нәпсі қарғайды екен ол. Нәпсі шығарғысы келмейді, сөз бе? Сонда қазақ айтады. Нәпсінің қарғысы рухқа өтпейді дейді, сөз бе? Қасқыр, көрдіңіз бе? Мысалы айтады, қазақ айтады. Иттің иесі бар дейді. Иттің иесі болса, қасқырдың тәңірісі бар дейді, сөз бе? Иә. Яғни рухтың тәңірісі бар, құдайы бар. Иттің иесі бар. Сіздің нәпсі ғой. Нәпсінің иесі негізі рух өзі. Рух. Бірақ өкінішке орай бізде қазір нәпсіміз иеге алып кеткен ғой. Дұрыс. Сол иелік етеді. Иелік етеді. Ашының мәнінде рух нәпсінің иесі. Шәкәрім айтады ғой. Жан, бізде жан тыныштық мен айтады. Бізде жан тыныштық деп нәпсінің қалауын орындасаң, жан тынышталды деп ойлайсың. Сол Шәкәрім айтады, жоқ деп. Жан тыныштық ол емес дейді. Жан денеге құл емес дейді. Жан денеге құл емес. Керісінше дене жанға құл. Қарашығанды философия ма? Керек философия ма? Видео картинкаға мынау. Көп келмей тұр ма видеоға? А? Көріп отырсың? Философия вообще. А, түсірілмей жатыр ма? Иә, түсірілмей.